Алматыда Нұр Отанның бас ғимарат алдында жылу құбыры жарылып, қайнаған ыстық су атқылап, депутаттар мен әкімдік қызметкерлері күйіп қала жаздады. Ыстық су тіпті 2 метрден астам жермен асфальты тесіп шығып, фонтанша жайылған. Ал Нұр Отан ғимаратында түстен кейін жемқорлыққа қарсы жиын өтуі тиіс болған екен. Бұл кадрларды жақын маңайда орналасқан мейрамхананың қызметкерлері түсіріп алған. Көшенің қақ ортасы ойылып, асфальт опырылып түскен. Артынша қатты қысыммен ыстық су сыртқа атқылайды. Құбыр Абылай хан мен Әйтеке би көшелерінің қиылысында шамамен күндізгі 12 жарымға жақын жарылған. Тоқтаусыз атқылаған су Нұр Отанның ғимаратына басып кіріп, жертөлесіндегі су белуарға дейін келген. Жемқорлыққа қарсы жиын өткізбек болған билік партиясы апаттан ішке кіре алмай далада біраз тұрды. Жұртта бігерге салған жылу құбырының жарылуына қатысты түсінік берген жауапты мекеме құбырлардың тозғанын айтады. 64%. Қаладағы жылу құбырларының 64% ескірген, олардың жарамдылық мерзімі 25 жыл. Бұл құбырлар 88 жылы қолданысқа берілген. Қазір барлық жерде бірдей құбырларды ауыстыру мүмкін болмай отыр. Өйткені қаражат жетіспейді, және көшелерде ұзын-сонар кептелістер болатынын ескеру керек. Асығыс қимылдаған арнай жасақ ыстық суды далаға ағызып, жақын маңдағы адамдарды қауіпсіз жерге көшірді. Сөздерінше зардап шеккендер жоқ. Ал куәгерлер бір әйел адамның ыстық суға аяғы күйіп қалғанын айтады. Страдавшие, насколько известно, с того здания. Білуімше қарама-қарсы тұрған мейрамхана есепшісі аяғын күйдіріп алыпты. Ол өзінің көлігін тура су атқылаған жерге қойыпты. Сол жерде болған барлығы. Құтқарушылар бір сағаттың ішінде келіп, жағдайды реттеді. Естеріңізде болса, дәл осындай жылу құбырының жарылуынан кейін Алматыда бір азамат қайтыс болған. Ыстық судан денесі күйіп қалған қала тұрғыны ауруханада ұзақ уақыт жатып ақыры көз жұмған еді. Жауапты мекеме ол кездерде құбырдың тозғанын айтқан болатын. Әнуар Карбозов, Думан Сүлейменов, Информбюро, 31-ші арна, Алматы.